Абу Ханифа радиаллаху анхудың аты білесіздер, Нұғман. Бәріміз білеміз, Нұғман. Нұғман мен Сәбит. Яғни Сәбиттің баласы Нұғман. Сол кісіні бір ғалым кісі айтады, сол мешітте азаншымын дейді. Абу Ханифа намаз оқиды, мешітте азаншымын дейді. Сонымен, неден мешіттен құптан намаз оқылды, ол жақта білесіздер, араб әлемінде құптан намаз ерте оқылады. Ең кеш оқылғаны, жаз күндерінде ең кеш оқылғаны 8:30-да оқылады. 9 дейікші бәрі оқып болды, дұғасын жазап болды. Шығып баратып, майшам жанып тұрған еді дейді. Абу Ханифа отырып алып, дұға отыр дейді, қолын көкжиіп, «Я Раббым Алла, Аллахумма әджер абдакан Нұғман минан нар. Аллахумма әджер абдакан Нұғман минан нар. Я Раббым Алла, пендең Нұғманды тозақтан азат етші. Пендең Нұғманды тозақтан азат етші». Қарасын құстырып жатыр. Сөйті оға отырған дейді. Шық көттім дейді. Таң намазына азан айтуға келдім дейді, мешітке қайтып. Келсем, майшам өшірілмеген. Ана ол жанып-жанып, майы таусылып біткен дейді. Баяғы майшам жанып тұратын болып. Келсем, Абу Ханифаның мұна алдын бәрі, елерін бәрі суы кеткен дейді, жылай бергеннен. Әл сол сөзін қайталап отыр дейді. Аллахумма әджер абдакан Нұғман минан нар. Қараш. Тозақтан пана тілеп, тозақтан азат етілу сұрап, бұлағында 8 сағат бойы бір дұғаны сұрап атады. Кім Абу Ханифа? Білімі дүниенің төрт бұрышына жайылған. Қазір әлемде 1.5 миллиард мұсылман болатын болса, 1 миллиард 100 миллионы сол Абу Ханифа мазхабын ұстанады. Абу Ханифа мазхабын ұстанады. Сондай үлкен берекелі мазхабта. Ақида да осы мазхабқа барып тіреледі. Фиқ та осы мазхабқа барып тіреледі. Сондай ұлы мазхабтың иесі Абу Ханифа жасап жатқан, сұрап жатқан дұғасын қараңыздар. Сонда олар не сұрап атар дейді? Олар жәннәтті сұрап жатыр дейді. Жәннәтті көрді ма? Жоқ. Егер көрсе қалай болады десе, егер көрсе бұдан да күшті, бұдан да қатты, бұдан да көп құлшылық жасайтын еді дейді. Сонда Алла Тағала бүкіл періштелерді куә қылып айтады дейді. Ей періштелер, куә болыңдар. Мен олардың барлығының сұрағанын беріп, күнәлерін кешіріп, тозақтан азат. Сонда періштелер сасып қалып айтады дейді. Уа Раббым Алла. Олардың арасында пәлен түген деген адам жай өтіп кетуге, әшейін ұят болмасын деп, енді сол бір ниет емес. Басқа бір ниетпен барып қалып еді. Барды сол мәжілістен әйтеуір бір адам табатын, бір кезіктіретін білді. Сол мәжілістен ұстап аламын да, бір тірлігім шешем деген сияқты бір ойда болды. Ұят болмасын деп барды біреу. Қандай да бір немен, бір себептермен барды. Сөйтіп барып қалған пәлен түген деген адамдар бар десе, Алла Тағала айтады дейді. Ол сондай мәжіліс. Ол мәжілісте отырған адам еш уақытта бақытсыз болмайды деп айтады. Қандай ниетпен барса да. Қараш, қандай ниетпен барса да. Сол үшін білімді талап еткен адам дейді, білім талап еткен адам. Алла Субханаһу ва Тағала оны туралап қоя береді ниетін дейді. Ниетіңіз бір айнып кетуі мүмкін, туралап қоя береді. Ниетіңіз бір айнып кетуі мүмкін, туралап қоя береді. Сондықтан да біз бұндай бас қосуларды, бұндай дәрістерді біз немқұрайлы қарамауымыз керек. Немқұрайлы қарамауымыз керек. Өте үлкен мүмкіншілігіміз.